12 жасқа толған балаларға арналған. Саламатсыздар ма, құрметті достар. Мен Шырақбай Мәнеттен Елбайқызы, Түпқараған ауданына қарасты Ақшықыр ауылындағы Жауқазын мемлекеттік бала бақшасының директорымын. Менің бүгінгі сіздерге айтпақ тақырыбым мектепке дейінгі ұйымдағы инновациялық технологияларды арқылы балалардың шығармашылығын дамыту. Бала деген өміріңнің жемісі, жалғасатын болашақтың жемісі, сүйсіндірет атанасын мезғылып нәрестенің дүниеге келісі, бала деген салтанатың, санатың, жарығың ол сөнбейтұғын жанатын, шаршап келсең, шөлдеп келсең, үйіңе сусының ол сүйсең, мейірің қанатын деп, белгілі ақын Есенғали Бүкенбай ағамыз айтқандай, бала тәрбиесі біздің алдымызға келген айна. Олы ғалымдар айтқан екен, дана болу үшін адамда үш бағытта өмір сүреді деп. Ол ойлау, ол өте ізгіліктің белгісі. Екіншісі еліктеу, бұл өте жеңіл дейді. Үшіншісі тәжірибе алмасу, бұл өте лағатты істейді. Мінекей, осы тәжірибе алмасудың нәтижесі, өзімнің басшылық қызметке келгеніме мінекі биылғы жылы 11 жыл. Мектепке дейін ұйымның басшысы ретінде нені бастауым керек, нені үйренуім керек деген ой келгенде, мен бірінші осы балаларды жаңа заман талабына сай инновациялық технологияларды енгізу арқылы балалардың ой өрісін, шығармашылығын дамытуды өзіме міндет етіп қойдым. Осы бағытта мен үшін тұңғиықтау келген баланың еліміздің ертеңі болашақты жетілдіру үшін мен көптеген технологияларды ақтарып іздестіруді бастадым. Оның бірі Монтессори технологиясы. Міне, мен бұл технологияны анық-қанығын білу үшін әрине осы ізденісімнің арқасында білім саласының басшыларының мамандарының нұсқауыменен күншығыс елі Япония елінде болып қайттым. Бұл елде әрине, Монтессори деген технология Италия ғалымының шығарған технологиясы. Бірақ іс жүзінде тәжірибе осы Жапония елінде пайдаға асқан. Мінекей сол елдіге барып, сол лабораториясын көріп, оқу қызметтерінің бәрімен танысу арқылы мен өзіме көп деген заттарды үйрендім. Және де өзіммен бірге алып келдім. Ол технологияны балабақшама енгіздім. Әрине ол 2 жас пен 3 жастағы жаңадан келген балаларға өте қажет технология екенін түсіндім. Бұл технологияның бір ерекшелігі бала еркін қимылдайды. Столдың үстіне баланы отырғызып қою міндетті емес. Жерге, кілемге отырып та өз ойын еркін, қолына келген ісін еркін жасауға бағыт береді. Және де бір қызығы бұл жерде тәрбиеші балаға сұрақ қоюға, яумаса тапсырма беруге міндетті емес. Егер кішкентай бүлдіршіннің өзі сұрақ қойған жағдайда ғана тәрбиеші көмек беруге міндетті. Неге? Бұдан біз не ұтамыз? Бұл жерде баланың өзінің еңбек етуі, өзінің арғарай жылжуы, нағарай өмірге керекті ісіне айналысуына бағыт-бағдар берілетін технология екен. Себебі бір ғана кішкентай мысалын айтайын, ол технологияда мына қарапайым бәтеңке байлау әдісі бар. Бұл әдісті, бұл қай адамға болса да баланың болашағына керек әдіс. Бұны баланың өзі жасап үйренеді, өз беттерінше жасайды. Одан кейін моншақ түзу деген бар. Мінекей моншақ түзу әдісі де қашықтықты, түрді, түсті бағытын білдіретін іс. Мінекей осындай технологияны енгіздік. Бұдан біз ұтпасақ ұтылған жоқпыз. Себебі біздің балаларымыздың еркін өсуі. Менің бір байқағаным осы Жапон елінде болғанымызда бала бақшаға кіргенде балаларымыз мына келіп тұрған қонақтарға еркін жабысып, жармасып, сүйіп, құшақтап бір
еркіндіктің, дархандықтың белгісін байқадым. Маған осы Монтессори технологиясының ерекше ұнаған қасиеті осы болды. Одан кейін заман талабына сай тағы да жоғары жастағы, 5-6 жастағы балаларға жаңа технология енгізуді тағы да педагогтар ұжымы болып қолға алдық. Оның түрі тәй-тәй технологиясы деп аталады. Тәй-тәй технологиясының ерекшелігі, ең бірінші ерекшелігі балалардың азғантай топ болып әртүрлі 5-6 ортаға бөлісуі. Тәрбиеші бір тақырыпты берсе, сол тақырыпты арғарай әркім өз ғылым орталығы, математика орталығы, өнер орталығы деген сияқты 6 орталыққа 5-6-дан бөлініп, шағын ұжым болып жұмыс жасайды. Біріншіден бала жақын отырып жұмыс жасауды үйренеді. Екіншіден бала манағы отырған жерде бір орталықты тәрбиеші жүргізсе, екінші орталықты сурет пәнінің мұғалімі, үшінші орталықты орыс тілінің маманы мұғалімі, төртінші орталықты ағылшын тілінің маманы орындық. Әсіресе бір ең қызықтысы, бесінші орталықтарда біз ата-аналарды тартып отырдық. Мінекей, бұл жерде ата-аналарымыздың да қызығушылығы, бірлескен жұмысымыздың нәтижесін көруге бірден бір жол ашқан технологияларымыздың бірі болды. Оған әрбір ата-анасы балабақша өміріне келіп араласып, біз оқу қызметін жүргізгеніне балаларымыз да өте қуанышты болды. Мінекей, осы технологиялардың нәтижесі біздің балаларымыздың шығармашылығының өлең оқу, көркем сөз, басқа да қол өнер, сурет бейнелерінің 25 балаға мысалға бір өткеннен көрі топ-топқа бөлініп, 15-20 минут сайын ауысып, келесі топқа манағы балдар бір деген нан деген тақырып болатын болса, соның ғылыми орталығында нанның қалай жасалуы, оның арғарай зерттеу жұмыстарын, кей жерлерде қолмен көрсету, он елеу мысалға, сонда жұмыстардың барлығын біздің балаларымыз өз көздеріменен көрді. Екіншісінде орыс тілінің маманы болатын болса, сол нанның негізгі математика саласында орысша жүргізу арқылы балдарды орысша санауға, жаттауға, түстерін айыруға үйретіп отырды. Бұл мінекей 3-4 маманның біріккені және де әрбір орталықтың өзінің алға қойған мақсатын балаларға жетілдіріп үйрету. Бір қызметтің оқу қызметінің өзінде біздің балаларымыз көп затты үйреніп шықты. Бұл технологияда бізді өте қызықтырды. Оны арнайы жоспарымызбен бекіттік. Бұл жетістіктерімізді облыстық үлкен семинарларда көрсеттік. Тәрбиешілеріміз жоғары санатты тәрбиеші атақтарына да ие болды. Үздік тәрбиеші жарыстарында да үлкен жеңістерге жетті. Сонымен қатар тағы бір қуантарлық іс, тек қана технология дегенде денсаулық технологиясы бар біздің өзімізде бұрыннан бері. Бұл технологиялардың барлығы сайып келгенде біздің білім беру стандартының жүзеге асуына қызмет ететін бірден бір қолдау жұмысы. Осы білім беру стандартын басшылыққа алып, әртүрлі технологияларды кіріктіру арқылы біз болашақтағы ұрпағымыздың жақсы деңгейде өсуіне өз күшімізді салып келеміз. Белгілі қоғам қайраткері Мағжан Жұмабаев айтқан екен, бала тәрбиесі үлкен өнер. Өнер болғанда да өте ауыр өнер деп. Мінекей, мен осындай ананың сүтімен, әкенің қанымен келетін тәрбиені мойындарына алып, осы сонымен қатар балаларының болашақта жетіліп кетуіне, шығармашылықтың қалыптасуына, өзінің ортасын қалыптастыруына үлкен үлес қосып жүрген мектепке дейінгі ұйымның қызметкері болғанымды және әріптестерімді мақтан етемін. Осы бағытта мен әріптестеріме сәттілік тілеймін. Жалпы айтқанда баланың дейді ең қалыптасу, зердесінің қалыптасу сәті туғаннан 6 жасқа дейінгі кезеңі екен. Мінекей, осы кезеңде біз балалармен біргеміз. Жалпы баланы тәрбиелегенде, шығармашылығын әсіресе тәрбиелеген уақытта, баланы даярлаған уақыттарда үнемі өз тәрбиешілеріме айтатын бір кеңесім бар.
артық болмаса айтып кетейін. Үнемі баланың мінін бірінші бетіне айтпау керек. Оны бірінші көріп отсаң да мінін мақтау керек. Мақтап-мақтап барып, соңынан өсі бір өлеңнің өсі бір жерін аманандай қылып айтсаң, бала жақсы болып кетеді десең, одан да әдемі шығарасың мына өлеңді деп балаға айтсаң, бала манағы өзі мақтанышпен екіленіп тұрады дағы, ең соңғы манағы қате өзің сенің ескертпеңді ең жоғары деңгейде орындайды. Неке баланы осылай көтеру, аймалау, анасы да болу, әкесі де болу, немесе оның болашақ ұстазы да болу оңай шаруа емес. Осы бағыттағы барлық әріптестеріме сәттілік тілеймін. Тыңдағандарыңызға рахмет.